Халықаралық спорт күні мерекесіне орай Жалағаш ауданында Наргескен спорт клубының 10 жылдығы аталып өтті. Наргескен спорт клубы осыдан 10 жыл бұрын құрылған. Осы уақыттан бері аудан жастарының спортпен тұрақты түрде шұғылдануына жағдай жасап келеді. Бүгінде спорт клубында 10-нан астам үйірмеде жеткіншектер дәріс алады. Мерейлі датаға облыстық спартакиада ұйымдастырылды. Спорттың 12 түрінен сынға түскен қатысушылар өзара мықтын анықтады. Жалағаш ауданында Наргескен спорт клубының 10 жылдығы және спорт күні мерекесіне орай мамыр айынан бастап шаралар жоғары деңгейде ұйымдастырылуда. Жалпы Жалағаш ауданында спортқа қызығушы тұрғындардың қатары артып келеді. Барша спортшыларға, спорт сүйер қауымда кәсіби мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан жастары қоғамдық қоры мен аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімінің бастамасымен ұйымдастырылған балуандар бәсекесі жарыстың көркін қыздырды. Облыстың барлық ауданнан 30-ға жуық спортшы екі салмақ дәрежесінде сынға түсті. Нәтижесінде 80 келі салмақ дәрежесінде жалағаштық Серік Ақылбек қарсылас шақ келтірмесе, 100 келіден жоғары салмақта өнер көрсеткендер арасында жергілікті спортшы Жайдарбай Есеновтің мерейі үстем болды. Бүгін мінекей спорт күні ауданымызда өтіп жатыр. Осы спорт күнінде қосымша Наргескен спорт клубының ұйымдасқанына биыл 10 жыл болып жатыр. Осы Наргескен спорт клубы 14 түрлі жарыстың ұлттық спорт түрлерінен жарыс өткізді. Осы жарыстарда үздік шыққан спортшыларды аудан әкімі марапаттады. Ұйымдастыруда Наргескен спорт коллективіне, аудандық спорт бөліміне, аудан әкіміне рахметімді айтамын. Жарыс қорытындысында аудан әкімі Асқарбек Ешжанов спорт саласының үздіктерін марапаттады. Шыңғыс Нұрбай, Аслан Мұзырабұлы, Қызылорда телеарнасы.